Барлықтарына ассалаумағалейкум! Сендермен Шахтер. Және біз кімнің аккаунтында деп ойлайсыңдар? Кз Кз Елтайдың аккаунтындамыз. Яғни бұл жақта ТХ 8, ратуша 8, лигасы Титан 3, уровень 65, осы жақында бастаған. Және мына жақтан көре алатын боласыңдар, 4255-ке дейін жеткен потолок. И мына жақта атака жасап кеткен. Яғни, так, қазіргі таңда қарап отырсаңдар, қазақ кланы кланында, бұл уақытша клан, өзім берген. И бұл жақта қазір ТХ сегіздер, жетілер жоғарыға мініп жатыр ақылдасып. В общем, бұрынғы кландарды білесіңдер ма? Savage 7, Savage 8, 9 деген, Савага деген. Сол клан секілді жоғарыға мініп, Қазақстан атынан бір потолокты қойғысы келіп тұрған жігіт. Егер де сендерде 8, 9, 8 ратуша болатын болса, осы кланға келіп, Елтаймен бірге дамыта аласыңдар. Бұл енді тұрақты клан емес, әзірге уақытша клан. Алдағы уақытта әлі өзіне клан ашпақшы. Әзірге осы, енді осы кланға келе аласыңдар 8 болсаңдар. Егер де, егер кубок көтергілерің келсе, осы кланға Елтай сендерді шақырады. Ал Елтайға келетін болсақ, так, ход атаки көріп кетейік. Мына жақта көріп тұрғандарындай, бір сағат бұрын жеті кубок алып кеткен. Кім екен алып кеткен? Е, базар жоқ, ратуша 9, легендаға барып келіпті мына жақта. Білмеймін енді, әлі Қазақстаннан бұндайды әлі көрген жоқпын. Әзірге Елтайдан ғана көріп тұрмын осындайды. Және мына жақта 28 минус, 59. Мен, мысалы, мына 59 минусты алып, ары қарай кубок көтермейтін едім. Сендерде де солай шығар, иә? Кәне, жазып кетіңдерші комментарийға, каждый комментарийді оқитын боламын. Және ход атаки, ход атакида мына жақта 16 кубок алған, 7, 9, трешка бар ма екен мына жақта? Так, бәрі бір жұлдыздан кетіп жатыр. Жеті кубок. О, мына жақта бір трешка алып кетіпті. Так, Махип дейді. Повторын көріп кетейік. Составы ТХ 8-дің составы, яғни. Е, мынау, мынау фуловый 10 ғой. Мынау фуловый 10-ды трешкаға алып кеткен. Екі пекканы екі жақтан жерген. Мына жақтан новый юнитті, аты Маугли. Мынау новый, жаңа юниттің аты Маугли. Мауглиді, короче, как жол ашатын юнит қылып қойған. Барлық стенканы жақсы ашып жатыр. Ар жақта пеккалар кірді магпен. Тамаша, тамаша! Не деген тактика анау! Мен, мысалы, 8 болып, ТХ 10-ды алып кете алмайтын едім. Так, король кетті. Мынау Маугли әлі тірі. Так, корольдің тряскасы кетті. Король уже біраз нәрсені ашып тастады. Мауглиде әлі полный хп десек те болады. Ар жағында пеккалар. Ема, не деген тактика анау! Мына жақта валкириялар. Не деген өлмейтін әскер мынау! Так, еще адский башняны шапалақтап ұрып тастайды деші. Базар жоқ, өлмейді екен анау. Уже 85% алып тастады, 85%. Трешка ғой мынау. Е, кім жасай алады осылай? Сосын андай өтірік жазуды қойыңдаршы: «Ой, мен мынаны спокойно алып тастайтын едім, ТХ 11-ге дейін алып тастайтын едім» дегенді. Фактом, фактом, міне, Елтай өзінікін дәлелдеп тастады. Базар жоқ, трешка алып тастады. Мына жақта бұл ТХ 10, Титан 2 екен. 43 минут алып, примерно асылып қалған шығар ана жігіт. Так, көріп кетейік, ол ТХ 10 қандай лигаға дейін көтерген. Так, профильге кірсек, бұл да легендаға жол тартып бара жатыр ғой примерно. Ал осындай видеоларды күтетін болсаңдар Маған тіркеліп, лайкты мыжып мыжып кетіңдер. Алдағы уақытта әлі талай қызық видеолар болады.